Рас, сіздердің сөздеріңізге қосылайын десем, мүмкін үміткер рас айтып отырған шығар, я? Шынымен үйленбеген, және оның баласы емес шығар. Бірақ ол кісінің сөзін сөйлейін десем, басында өтірік айтқан адам қазір рас айтып отырғанына кім кепіл? Сондықтан, білмеймін, уақыт төреші, уақыт көрсетер алдағы уақытта. Қалай болғанын расымен ал. Дәл қазір бағдарлама басында бір қонақтарымыз бар деп айтқан едім. Сол қонақтарында кезегі келіп қалды. Студиямызға шақырайық, келіңіздер. Ой, жан. Бақытты бол деуші ме еді? Әсі. Мынандай сәлемге кәдімгідей жақсылап тұрып, дуғыл шапалақ жасаймыз сияқты, иә. Рахмет, рахмет. Асинат әрдайым келген кезде құрғыл келмейді, әйтеуір қалдарың қалай? Жақсы, шүкір, өздеріңіз. Шүкір, біз аман есен, біз ептеп, септеп, жұмысымызды істеп жүрміз, әйтеуір. Тойларың өтті, құтты болсын. Көп көп рахмет, қазір. Алып, байындаттеріңіздер енді. Әйтеуір аман есен кеше тойды атқарып келдік. Баршаңыздың енді құрметті көрермендер, құттықтауларыңыздың барлығы бізге жетіп атыр. Көп-көп рахмет. Баршаларыңызға ең алдымен енді сіздердің арқаларыңыз, енді Камила ханым. Шүкір, шүкір, иә. Енді тойдың қызықтарын Асинат майын тамызып тұрып айтып беретін шығар, иә, сенем. Бірақ алдымен ол тойдан кішігірім видео бар екен, соны көріп алайық. Аға, бір керемет тосын сыйым бар. Тосын сыйым тосылмайды екен. О, келін келе жатыр. Жақсы өткен сияқты ғой той, иә? Және бір көлегіңде ерекше, бір шет жағасын көріп қалдым, тойда берілген сыйлықтар да ерекше болыпты, иә? Қандай сыйлықтар болды екен, қандай қызықтары болды тойдағы жарнамадан кейін? Білетін боламыз, алыстамаңыздар. Қонақта 5-ші маусымның нәтижесі. Қазбек пен Асинат тойлары өтті жақында елде. Және Асинат қазір бізге жақсылап тұрып айтып береді. Қалай өтті той? Жақсы, күшті, керемет болды. Асинат, сөйлемей қалыпсың ба мүлде? Білмейм. Сөйлеуге дайым болып келгенім. Сөздің бәрі менде, білмейм. Жат сөйлей алмай қалдық па. Жақсы, күшті. Қазбек, бастысады ма жоқ әлде? Жоқ. Той күшті өтті, керемет болды. Мен ойлағаннан да жоғары деңгейде өтті. Қайын жұрт қалай екен? Жақсы, шүкір, жақсы күтіп алды. Қобалжу болды енді. Қобалжу болды. Кішкене сәл. Беташар қалай өтті? Өй, Асинат? Беташар. Асинатта отырған ортада мен танымай отырым кәдімгідей. Беташар жақсы өтті негізі. Андай, бұрын соңында енді екі жағында екі жеңгесі таушы еді ғой, қазір жеңгелер емес, кәдімгідей. Дәл сол неге шоуға арналған қыздардың өздері қазір ұстайтын болған ғой енді, ұстағанда қалай бетін жауып, астынан өзің еңкие бересін, сәлем салай бересін.
Сондай, солай өтті, сол себептен кішкен сол жерде қобалжулар болды. Мен өзім сәлемді дұрыс салып атырым ба, дұрыс салып атқан жоқпын ба деп. Қыздар енді қалай азамын, қалай азсам болады деп, ойымдамай-ақ, лучше байға тиіп, сәлем салып жүре беріңдер азасыңдар. Белдерің қыпша бел болады сосын. Иә, біраз азып қалыпсың расымен де. Сәлем салып-салып-салып, белдерің қыпша бел болып, тайлаларың кіліп, нормал жігіт келіп. Афинат, аз қалса қазы екен, енді кәдімгідей толық қапты. Топ-томпақ Қазбек боп кіріп келдің ғой студия ішіне. Е, жағы отқым боп тұр ғой енді. Бәрі енді осы Афинаттың арқасы. Қанша салмақ қостың? 10 килограмдай қостым. Мәс саған, мынандай қысқа уақытта. Әрі қарай не болады, Афинат? Қой, аздыр болады шығар қайттан. Білмеймін, әйтер түнде толық адам жаман қорылдайды дейді ғой, сол әлі естіген жоқпын қорылдаған. Егер де қатты қорылдап жатса, значит, азу керек болады. Қой, ондай қатты толық емессің ғой. Жоқ, негізі да, толық адамдар қатты қорылдайды ғой, кейде ауа жетпей қалады. Сол себептен егер де не то қорылдап жатса, онда аздыру керек болады. Бірақ қазірге жарасып тұр өзіне. Осы қайта осы толықтығымен мен қасында жас көрінем, әдемі көрінем, арық көрінем. Осылай жүрген. Ұнап жүр ма керісінше ол? Аз кетсе тағы да болмай қалады. Афинаттың өзінің тактикасы екен ғой ол, өзінің стратегиясы Қазбектің жанында мен жас көрінейін, арық көрінейін деп. Өзіңе қалай өтті той? Енді той болғаннан кейін кемшіліксіз өтпейді, кейбір жерлері болды кемшілік. Бірақ енді оның бәріне қарамастан өзімізге ұнады той, ұнады ғой. Ұнады енді. Бар күшіміз салдық қой сол тойдың болуына енді. Болды, бәрі әдемі өтті. Енді әрі қарай уже отбасылық өмір. Енді өмірдің қызығы мен шыжығын бірге көреміз. Енді әлі алда талай, енді белестер бар, басқасы бар. Той алдында айтушы едік қой екенің, жастар бір ажырасып, бір қосылады деп, сондай да болған шығар. Енді бір ажырасып, бір қосылған жоқпыз, бірақ кәдімгідей ұрыс-керіс, сен жақ, мен жақ деген әңгімелер болады. Анау бұл кісіге ұнаған дүние маған ұнамайды, мен таңдаған көйлек бұл кісіге ұнамайды деген секілді. Сондай-сондай дүниелерден болды. Көйлекті де бірге таңдадыңыздар ма не? Жалпы ақылдасып отырдым, мына көйлек қалай болады. Өзі таңдады ғой. Көйлекті өзім таңдап, өзім барып алдым, Шымкенттен алдым, былай жақсы ұнады. Просто ақылдасып отырдым да, осылай-осылай қалай болады деген секілді. Енді бірақ көйлек табу мәселесі шын мәнінде қиындау болды. Мен енді орамалда болғаннан кейін жабығын барынша іздеуге тырыстық, себебі енді ақылдасу керек дәл менің көйлегімнің несінде, нәтижесінде. Менікі ерекше дейсің ғой. Иә, кез келген көйлекті кисе алуға болады. Бүгін студияға келулеріңнің бірден бір себебі бір жақсы жаңалықпен бөлісу керексіздер, иә, көрерменмен. Иә. Енді осы бағдарламаның арқасы ең бірінші өзім осы жаққа қатысушы болып келдім. Енді жалғыз үміткерім, жалғыз үміткермен нәтижелі болып осы жақтан шықтым. Өзім ауылда енді үлкен тойымыз өтті, енді келесі осы студияда енді халықтың алдында тойымызды жасасақ деген ниетіміз болды. Бұйырса, ертең Құдай қаласа, сенбілік эфиріміз біздің тоймен басталады. Алла бұйырса, құрметті көрермен, ертең 15:00-ден ТК-ны қосыңыздар, өйткені ерекше той болады, ерекше форматта. Негізі жаңағы Қазбектің айтқанына қоса кетейін, расыменде Афинат Қазбектің алғашқы және соңғы үміткері. Қазбек осы студияға жаңа қатысушы болып келе жатқан кезде Афинат үміткерлер бөлмесінде отырған және бір көргеннен бір-біріне ғашық болды десем де артық айтпас едім. Қазбек келді, артынан Афинат үміткер болып шығып, Қазбекке және соңғы үміткер болды. Негізі бұл жұп біраз стереотиптерді бұзған жұп болды. Мысалға, жас айырмашылығы махаббатқа кедергі болмайды екен, оны көрдік. Бұрын ажырасқан адам мен ажыраспаған адам әп-әдемі шаңырақ көтере алады екен. Жан-нұр қуанышты болып отыр оған. Және де сол адам бір көргеннен ғашық бола алады екен. Негізі қалаулым, қалаулым сен бір болайық тарихында. Бірінші үміткеріне үйленіп кеткен осы Қазбек қана. Және Қазбек өзі сөзінде тұрған ер азамат деп толықтай сенімен айталам. Өйткені мына жерде тіпті үйленуге емес жұптыққа сөз салып жатқан кезде менің мәңгі бақи Хадишам болуға дайынсың ба деген сөздері бар еді. Және сол сөзінде тұрды. Жарайсың Қазбек. Бұл жерде Қазбекті тоқтамастан мақтай беруге болады. Жалпы біздің... Мал болдым ғой мен. Көмілдім мына жерде қалай, көмілдім, жыладым. Оның барлығын еске ала берсек, біраз айтатын әңгіме бар, оны қысқаша видеода.
киноны көріп, әр сәт кәдімгіде есіме түсіп жатыр. Қызық-қызық жағдайлар көп болды ғой, әсіресе анау гитарамен байланысты. Соны айтамын. Мен гитара сыйлаймын, бұл кісі баяғы ғашығымды арнаған өлеңді айтып береді ғой. Сондай да не болған расымен де. Мен кәдімгіде шын ниетіммен гитара сыйлаймын, сыйлығым деп мына жерде тұрсам, бұл кісі баяғы ғашығымды арнаған өлең айтып отыр. Мен гитарамен, менің көзіме жерде. Нагло мен қарап отырмын ғой. Ой, біраз қызықтар болды расымен де. Бір Асинаттың мінезіне шыдай алмай жүрген едің. Бір проблема шықса, негізі көбіне сол Асинаттың тілінен ұсталып қалатын едік. Асинат шыққан кезде видеода да көрініп тұр ғой, мен Асинат деп кейіп пісіп отқаным. Асинат ортаға шыққан кезде қорқып отыратын, қазір тағы не айтып ренжітіп қояды екен деп. Енді ерлі зайыпты ретінде осында отырған қатысушыларға бір кеңестеріңізді, тілектеріңізді, ақылдарыңызды айта кетсеңіздер болады. Иә, баршаларыңызға осындай бір қуаныш, шаңырақтарыңызға жұқсыз болсын әрқайсыңыздың. Енді осы жерге келген әр қатысушының мақсаты бір ғой. Осы жерден шаңырақ көтеру, өзінің бір теңін, бір жартысын табу деген сияқты. Енді өмір болғаннан кейін Құдай қаласа әрқайсымызға әр кезде келеді бақ. Сол себепті әрқайсыңыздың бақтарыңызды тез жолықтыруына шын жүректен тілектеспіз. Және де айта кететінім, жаңа енді күліп отырып қой, бұрынғыны еске алып. Енді Асинаттың ең маған ұнаған қасиеттерінің бірі болғаны, ол бағыт бағдар бере алатын адамды. Сонысына енді қызықтым. Сол үшін де маған жас айырмашылығы ондай қатты әсер еткен жоқ. Әр кезде дәл қазіргі уақытта екеуміз елі зайыпты болып жүрік. Маған қарағанда өмірлік тәжірибесі өте зор болғаннан кейін мені қателесуден алдын алады. Қазбек өте болмайды. Мен оны бір кәдімгідей маған ақыл айтып тұр, намысымды бүйтіп биік қойып ондай қылып планка ұстамаймын. Оны тыңдауға тырысам, оның барлығы біздің ара қатынасымызды одан әрі жақындатуға тырысады. Асина жана ренжіп жатыр ғой енді, мен де мақтасаңызшы деп. Қазбекті мақтағаным сені мақтағаным, Асинаты. Әр мықты ер азаматтың артында одан да мықты әйел адамы тұратынын білесің. Сенің де бұл ара қатынасқа жалпы қосқаның аз емес екенін мен де білемін, көрермен де біледі, қолдаушыларың да біледі. Асинат та біздің мықты қыз ғой. Мықты, мықты. Солай ма, Асинат? Солай сияқты. Енді сол ойлап жүрген қыздар алғашқы келген үміткер болсын, жалпы қандай да бір үміткер келді, сол үміткерді ұстап қалуға тырысатындай бір марафон ұйымдастырам, если что, деп отырсаң. Теп-тегін марафон ұйымдастырам, қыздар керек болса хабарласыңдар. Сол үміткерді ұстап қалып, астына түсіп, үстіне түсіп, бір бәле қып тиіп алу керек сұрашына. Отырсаңдар, отыра бересіңдер. Ай, бұл жерде Асинат бар ғой, дұрыс айтып отсын бір жағынан, бірақ енді шаңырақ көтеруге деген қадам сонда да 90% ер азаматқа байланысты ғой. Я, мысалға, сен не істесең де Қазбек бұл дүниені өз қолына алып, нық-нық қадам баспаса, үйленбейтін едіңдер. Рас қой? Жалпы орыстар айтады, заимный ответ болмаса, сен қанша талпынып жақсылық жасасаң да, ол жақтан да саған бір заимный бір ответ болмайтын болса, өте қиын нәрсе. Дұрыс айтасыз, бірақ келген үміткерлерді бұл кісілер өздері аша біліп, жақсы жағынан сөйлесе білсе, онда ол үміткер де сіздерге заимный ответ қайтарады, ары қарай сіздермен жақсы қарым-қатынаста болады. Сіздер енді былай қарасам, көп ұзамай үйлендіңіздер ғой. Үш айдың ішінде, иә, қандай керемет үйленіп кетті міне. Бізде мысалға енді Ерасыл мен Ақерке бар, жап-жақсы жұп болып жүрген. Ар жақта таныстық үстіндегі Нұрлан мен Жаңылхан бар. Басталды. Иә, таныстық үстінде, бірақ олар да Ерасыл мен Ақеркеден кем қалып жүрген жоқ, кәдімгідей жұп сияқты екі күннің ішінде, білмеймін. Оның үстінде мына жерде міне жас буын ақанай отыр, Эльнара деген әпәдемі өзінің қызы бар. Енді үміт артып отырған жұптарымыз, соларға да бір бағдар беріп жіберіңіздер, көп ұзатпаңдар деген сияқты кеңестеріңді берсеңіз. Ақеркеге мен өзім жалпы сенем, тұрмысқа шығу үшін екінші рет қайта келген жоқ бұл жерге. Шынымен де алдында енді уақыт қысқа болып қалды ғой. Шын ниетімен келіп отырған сенем, Ақерке бір нәтижесін көрсетсе, енді бізден кейін Құдай қаласа. Жаңадан сіздерге де сол жаңағыдай, жаңа айттым ғой, келген әрбір үміткермен жақсы қарым-қатынаста болсаңыздар, онда сіздерде нәтиже көрсете аласыздар. Ал келген үміткерді көме берсеңдер, түбінде өздеріңде сол жерге көміліп кетесіңдер. Бірақ сен де біраз қиын жағдайда болдың ғой, бірақ мойымадың ғой, мойымадың, қайтпадың. Иә, мен сияқты болу үшін жаңағы марафонға қатысын деп қоймайтын ма? Деп әйтеуір Асинат өз-өзін жарнамалаумен әлек. Қазбек, сен айтасың ау, жігіттер, көп жүрмеңдер деп. Жоқ, көп жүрмеңдер дегенде, жалпы жігіттер қауымы ең бірінші өздеріңе не керектігін білсеңдер болды да. Іштей нені қалап тұрсыңдар, осы қыздан өзіңе керектіні ала аласың ба жалпы болашақта?
бір нәрсе шығатын сияқты ма, соны сезе алсаңдар ішкі тесіктеріңмен, онда вперед қой. Артқа айтар жол жоқ. Енді сіздерді ұзақ ұстай алмаймыз эфирде, өйткені тойға дайындықтарың бар. Құрметті көрермен, ертең Алла бұйыртса Қазбек пен Асинаттың тойының куәсі боламыз, бізде қызмет етеміз осы тойда. Әзірше сіздерді шығарып салайық. Рахмет. Қызық, бір-бірлеріне ұқсайды, бүкәдімгідей айнымай ұқсап кеткен дәл Ақанай мен Элнара сияқты. Сіздер басынан баста бір-бірлеріңізге ұқсайсыздар. Алла тағала өзі ұқсас жандарды жұп қылады ғой негізе. Қазір енді...